Армения мен Казахстан стратегиялық әріптес тараптар ғылым, көлік, мәдениет, инвестициялар тарту саласында өзара ынтымақтастықты кеңейте түспек. 30 жылға жуық уақыт ішінде екел әскери, саяси, сауда, экономикалық және мәдени-гуманитарлық байланыс орнатты. Мемлекеттер арасындағы сауда айналымы артып келеді. Өткен жылы бұл көрсеткіш 13 миллион долларды құраған. Қазақстан Кавказ еліне темір прокатын, пластмасса, ауыл шаруашылық өнімдерін экспорттайды. Ал Армения елімізге зергерлік бұйымдар, дәрі-дәрмектер мен құрылыс материалдарын жеткізеді. Қос ел өзара ынтымақтастықты одан әрі нығайтады. У нас сложились очень хорошие отношения в межпарламентском формате. Екі ел арасындағы парламентаралық қатынас жақсы дамыған. Ортақ мүдделерді айқындауда ойымыз бір жерден шығады. Нақты жұмыс жоспары құрылған. Қазақстандық тарапты Армениядағы IT жүйесі қызықтырса, Армения үшін қазақстандық денсаулық сақтау және ғылым жүйесі қызық. Сондықтан аймақтық деңгейдегі әріптестермен жұмыс істеу үшін біз үшін аса маңызды. Біз конструктивті диалогты бастаймыз. Жұмыстардың барынша тиімді жүргізілуі үшін қолымнан келгенше үлес қосып келемін. В свою очередь делаю все, что работы пошли максимально эффективно. 2022 жылға дейін тау-кен металлургия саласын цифрландыруға қатысты жалпы құны 200 миллиард теңгені құрайтын 20 әрі жоба жүзеге асырылады. Бүгінгі таңда әрі отандық компаниялардың дені заманауи технологияларды өндіріске ендіру бойынша стратегиялық жоспарларын құрып қойған. Бұл тың үрдістер өндірісті жаңғыртуда өзінің септігін тигізеді. Мамандардың пікірінше үлкен көлемді деректерді кешенді түрде сараптауға арналған киберфизикалық және роботтандырылған жүйелерді кәдеге асыру арқылы тау-кен металлургиясы саласының өндіріс машақаты мен тасымалдау шығынын азайтып, бизнес жүргізу үрдісін оңтайландыру үшін сеп болады. Сәйкесінше, қазақстандық компаниялардың ішкі және сыртқы нарықтарда бәсекеге қабілеттілігі арта түспек. Тау-кен металлургиясы кәсіпорындары қауымдастығы өкілдерінің айтуынша, саланы сандық жүйеге көшіруде мамандардың біліктілігін арттыру ісіне басымдық беру керек. Айта кету керек, еліміздің жалпы ішкі өнімнің 7% аталмыш кешеннің үлесіне тиесілі. В рамках программы индустриального развития, а также программы... Елімізде жүзеге асырылып жатқан индустриалды даму және цифрлық даму бағдарламаларының аясында индустрия 2.0-ден индустрия 4-ке көшуге қатысты технологиялық үрдістерді жаңғырту ісін жетілдіру керек. Бүгінгі таңда ірі отандық компаниялардың дені өндірісімен бизнес жүргізу шараларын заман ағымына сай жаңа технологиялармен ендіру жағына кірісіп кетті. Бұл бастамалардың нәтижелері көңіл көншітерлік. С прикладной отечественной наукой и технологическими парками. Шығыс қазақстандық металлургтердің білімін шетелдіктер ерекше бағалауда, сондықтан өндіріс орындары енді ол жаққа тек өнімдерін ғана емес, іс тәжірибесін де экспорттай бастады. Мәселен, өскемендік мамандар Австралияда қорғасын зауытын іске қосты. Зауыт директоры Тимур Тоғжігітов жаста болса, өз ісінің жетік маманы. Жұмысын қарапайым балқытушыдан бастаған ол өлкедегі алып өнеркәсіпте өзін көрсете білді. Осылайша 10 жыл ішінде ең үздік қызметкерлер қатарына қосылды. Осы уақыт ішінде өндірістегі технология да жаңғырған. Зауыт толықтай цифрлық жүйеге тәуелді болып келеді. Қазір барлығымыз ұялы телефон қолданатынымыз рас. Сондықтан біз осы алып өндіріс орнын аядай телефонға сыйдырсақ дейміз. Яғни онлайн режимде зауыттағы қандай бір ақаулықтардың себебін анықтау. Сонда жедел түрде нақты шешім қабылдауға мүмкіндік мол. Алпауыт зауыттағы жұмыстың қарқыны тіпті шетелдіктерді де таңдай қақтырды. Өйткені өскемендегі өндіріс әлемде алғашқылардың бірі болып, Айза Смел технологиясын қолданған. Бұл өндіріс қуаттылығын 2 есеге арттыруға септігін тигізді. Мы конкретно учили непосредственно. Біз өзіміздің игерген Айза пештеріндегі балқыту процестерінің технологиясын оларға бүге шігесіне дейін түсіндірдік. Сонымен қатар, әрине, құралдарда қалдық құятын машиналарды бақылауда ұстауды, олардың жұмысын қалай реттеу керектігін де үйреттік. Сол жаққа іссапармен барып, білім алмастырдық. Какие надо учитывать при работе шлакоразливочной машины? Осылайша қазақстандық қарапайым жұмысшылардың қолдауымен Австралиядағы қорғасын зауыты сәтті іске қосылған. Бүгінде аталған өнеркәсіп үлкен қуаттылықпен жұмыс істеп тұр.
Қоршаған ортаны қорғап, табиғи қорды ысырап, бұл жасыл саясатқа көшудің алғы шарттары. Осы орайда таза ауыз су сапасын жақсартуды қолға алудың маңызы айрықша. Еуроодақ Орталық Азия аймағымен осы мәселе бойынша өз тәжірибесімен бөлісуде. Бүгінге дейін өңір бойынша жүргізілген семинарларына 200-ден астам сала мамандары атсалысқан. Тек Нұр-Сұлтан қаласында ұйымдастырылған оқыту шарасына 30-дан астам тыңдарман қатысты. Көзделген мақсат аймақта тіршілік көзінің сапасын жақсартып, су тартқыш жүйені толықтай жаңғыртуға қажетті озық технологияларды ендіру. Жиында қатты қалдықтарды қайта өңдеудің маңызы да айтылды. The training that our WeCoop project have conducted here today is part of an enhanced cooperation between the EU and the five Central Asian countries on environment, water and climate change. Бірінші кезекте қатты қалдықтарға арналған заманауи полигондар құру ісіне мән бөлу керек. Онда озық технологиялар ендірілуі тиіс. Бұл экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қажет. Зиянды заттар топыраққа сіңіп, жер асты суларына тарап кетпес үшін. Сондай қоқысты өңдеп, жылу электр энергиясын шығаруға болады. Both when it comes to improving solid waste management, improvement on water quality, as we have been discussing over these last three days, and air quality. Қолжетімді технологиялар арқылы сол тазалыққа жету. Солардың біз қазір үйрену үшін, солардың тәжірибесін Қазақстанға алып келу үшін, солған біздің концепцияның мақсаттарына жету үшін, индикаторларына жету үшін, бізге де тәжірибе керек болып тұрғаннан кейін, жергілікті әкімшіліктің адамдарын бәрін жинап алып, соған үйретеміз. Семинар тренинг деп, осы жерде сол үшін платформа құрамыз. Қырғызстанда өрік маусымы басталды. Баткенде ең ерекше ақ өрік сорты пісті. Ол елден тыс жерлерде өз дәмімен танымал. Дәл осы өрікті жергілікті кәсіпкерлер экспортқа жөнелтеді. Өнімді тасымалдау ерекше ұқыптылықты талап етеді. Кәсіпкерлердің сөзінше өріктің пайдалы қасиеттерін барынша сақтап, оны дұрыс жеткізу маңызды. Шүнтіп, жақсылап салып, ететтық менен. Мұқият сұрыптаймыз, мұнда тек піскен әдемі және шырынды жемістер. Әсіресе ақ өрік сатып алушыларға ұнайды. Өріктің бұл сорты басқалардан бұрын піседі. Биыл өрік сатып алғысы келетін кәсіпкерлер көп. Өрік пішқанша дәрі алауыз, ашар шықылауыз, тамақ аш жейбіз продукта. Шоғы іштетеді жақсы шояғы. Ұшыл жерде 1 гектар бағым бар. Ақ өрік менен екі түр өрік та. Менің бақшамның ауданы 1 гектар. Мұнда тек ақ өрік қана піспейді. Бірнеше сорттағы өріктер бар. Олардың кейбіреулері кейінірек піседі. Өнімді жақсы сапамен экспорттау үшін ағаштарға мұқият қарау керек және жақсы күтім жасау қажет. Ашаршыларды алып келіп, шу бір күндік істегеніге 500 сомнан істетеміз. Қырғызстанның өріктері Еуразия экономикалық одағы елдері арасында үлкен танымалдылыққа ие. Сол себепті жақын елдерге экспорттайтын алыпсатарлар көп. Өрікті жылда келіп алам. Ұшыл, мау жақта қызыл бел деген жер бар, ажекті ал жақта дағы бір қора. Біз өрікті жүк-жүгімен алып кетеміз. Әсіресе Ресейге, Омбы қаласына экспорттаймыз. Қазір Қазақстанға да жібергіміз келіп отыр. Біздің дәмді және экологиялық таза өрігіміз өте жақсы бағаланады. Бір қорауыз, Қазақстанға кіреби, Қарағандыға деп тұрауыз, әмі екі жақтың басын қараймыз да. Қырғызстанның Баткен облысындағы өрік бақтары 10 мыңнан астам гектар жерді алып жатыр. Мұнда 20 түрлі сорттағы тәтті жемістер өсіріледі. Өрік жергілікті тұрғындардың негізгі табыс көзі болып табылады. Органикалық өнімдер бүгінде олардың брендіне айналып үлгерді. Алматыдағы Медеу мұз айдынында Star of Asia халықаралық музыка фестивалі өтті. Оған Қазақстанның барлық өңірлерінен келген 40 талантты вокалист қатысты. Олардың бірде-бірі осы күнге дейін үлкен сахнаға шықпаған, бірақ әлеуметтік желілерде танымал. Айта кетейік, халықаралық музыка фестивалінде Мод пен Дан Балан, Назима сондай-ақ 91 тобы өнер көрсетті. Сонымен қатар фестивальге атақты оңтүстік Кореяның бойз бенд тобы Пентагон да келіп, жастардың ықыласына бөленді. Старов Азияның бір жақсы жері, бұл жерде жастарға деген өзін-өзін көрсету мүмкіндігі. Осы үрдіс арғарай өзін жалғасын табай берсін.
Айта кетейік, Старофейжа дәстүрлі музыкалық фестивалі Медеу Музайдынында 20 мыңнан астам көрермен жинайтын жыл сайынғы халқаралық шара. Бұл фестиваль әлемнің 118 елінде онлайн режимде көрсетілді. Былғы Eurasian Dance Festival үшінші халқаралық балет фестивалінде әлемді классика жауқарлары, халық шығармашылығы мен қазіргі заманның белді хореографтары қойған соңғы премьералар көрермен назарына тарту етілді. Халықаралық шараны елорда тұрғындары мен қонақтары 4-мен 16 маусым аралығында тамашалай алды. Фестиваль Астана балет театрының өткен маусымдағы премьерасы отандық хореограф Мукарам Авахри қойған Саломея балетімен ашылса, кештің салтанатты жабылу рәсімі әлемдік балет жұлдыздарының гала концертімен тәмамдалды. Дәстүрге айналған фестиваль балет әлемінің жарқын оқиғаларының бірі саналады. Сарапшылардың айтуынша, осындай айрықша шаралардың арқасында Қазақстан астанасы шығыс пен батыс мәдениеттері тоғысатын алаңға айналады. Город Нур-Султан, он не столько становится центром развития балетного искусства. Нур-Султан қаласы Орталық Азиядағы балет өнерінің орталығына айналып келеді. Балет посткеңестік кеңістікте аса жоғары бағаланатынын бәріміз білеміз. Осы ретте Астана балет Қазақтың балет өнерін насихаттау жолында еңбек етуде. Бұл театрдың солистері тұрақты негізде халықаралық гала концерттерге қатысып жүр. Тіпті шетелде де табысты өнер көрсетуде. Я знаю, что многие ваши исполнители очень успешно работают за рубежом. Айта кетейік, фестиваль барысында әлемнің аңызға айналған бишілері мен балериналары шеберлік сыныптарын өткізді. Кеш бағдарламасы дәстүрлі болғанымен күтпеген тосын сыйлары да орын алды. Айталығы әйгілі классикалық балеттердің үзінділері мен жаңашыл ізденістері көрсетілді. Қазақстаннан әкелінген өнім Ресейде кеңінен танымал. Мәскеу қаласы мен облысында осындай сауда орталықтардың саны 9-ға жетті. Олардың ашылғанына бірнеше жыл болған. Москва и все Подмосковье это по населению 18 миллионов человек. Жалпы Мәскеу қаласы мен облысында адам көп тұрады. Халқы 18 миллионды құрайды. Бұл Ресей Федерациясындағы ең ірі аймақ және ең үлкен нарық. Онда бәсеке де жоғары. Ал қазақстандық өндірушілердің осы нарыққа кіріп, бәсекеге төзіп жүргені кәсіпорындарымыздың экспорттық деңгейін көрсетеді. Того уровня, который наши предприятия могут выдерживать на экспортных позициях. Елімізден әкелінген өнімдерге сұраныс жоғары болғандықтан өз-өзіне қызмет көрсетудің бірінші супермаркетін ашу туралы шешім қабылданды. Онда күнделікті өмірде пайдаланатын заттар барлығы 3000-ға жуық өнім түрі сатылады. Біз ауқымызды кеңейтуді ұйғардық, сондықтан халық тығыз қоныстанған аудандарда өз дүкендерімізді ашқан дұрыс деп шештік. Сонда сатып алушылар Қазақстанда тұтынуға дағдыланған қажет заттарды күн сайын бізге келіп сатып алады. Не болмаса олар елімізде көріп, ұнатып қалған өнімдерін біздің дүкендерден таба алады. Жергілікті сатып алушылар ұсынылған тауарлардың жоғары сапасын атап өтуде. Әсіресе жылқы еті, қымыз бен шұбат үлкен сұранысқа ие. Күн сайын осы түкенге барамын, көрші үйді тұрамын, өнімдеріңіз керемет. Манты, тұшпара, кондитерлік өнімдер тәттілер бұрынғы кеңес одағы кезіндегі дей жасалған. Дәмді де сапалы өнімді тек осы түкеннен ғана сатып алуға болады. Продукты с удовольствием беру их. Азық түлікті сатып аламын, маған макарон өнімдері ұнайды. Мармелады керемет, жылқы етінен жасалған шұжық та дәмді. Міне қазір мантының дәмін көрдім, өте риза болдым. Жақын арада Мәскеуде осындай тағы бір супермаркет ашылады. Сауда желісінің иелері олардың санын 10-ға дейін жеткізуді көздеп отыр. Туристік сала Қазақстан экономикасының драйверіне айналуы тиіс. Осы мақсатта мемлекеттік бағдарлама әзірленіп, қолайлы жағдайлар жасалып, түрлі мүмкіндіктер ашылды. Сарапшылардың алдын ала бағалауы бойынша нәтижесінде еліміздің жалпы ішкі өнімі құрылымындағы туризмнің үлесі 2025 жылға қарай 8%-ға жетеді. Елімізде демалып қана қоймай денсаулықты да оңалтуға болатын табиғаты әдемі жерлер баршылық. Мысалы, Павлодар облысындағы Маралды тұзды көлі, демалыс орны тұзды көлдің шипалы суымен және емдік балшығымен танымал. Туристер саны 35 мың болған. 2018 жылы олардың саны 60 мыңға жетті. Ал бұл келетін туристер одан да көп болады деп ойлаймыз.
Есмен киесі бар табиғаты тамаша Құтмекен Баянауылда туристер легін қабылдауға сақадай сай. Оны Павлодар облысының Інжу Маржаны деп атайды. Мұнда Торайғыр көлінің жағажайлары Баянауыл Стоунхенджі археологиялық кешені қалпына келтірілді. Бұл ежелгі нысанды мұртты қорғандар деп атайды. Ол ерте темір дәуіріне жататын ескерткіштер, 2500 жылдық тарихы бар тастар астрономиялық нысан болып табылады. Курганцы сами, все они служили в качестве обсерватории. Мұнда тас өңдеу бойынша ерекше көне технологиялар қолданылған, танымдық экскурсиялар ұйымдастырылады. Мұртты қорған, мұрт ол обсерватория сияқты болған адамдар сол арқылы айларды зерттеп планеталардың қозғалысын бақылаған. Сонымен қатар ақын Сұлтан Махмұт Торайғыров пен кинорежиссер Жәкен Аймановтың туған жері қыстақтарда да қыруар жұмыстар атқарылуда. Зимовка представлена остатками. Қыстақта өңделмеген тастан жасалған фундамент қалған. Бұл жерде ақпараттық тақталар орнатып музей ашамыз. Бұл нысан қызықты туристік бағыттардың біріне айналады. В один из интереснейших туристических маршрутов. Сонымен қатар сауықтыру мен археологиялық туризмнен басқа өңірде отбасылық және балалар жасөспірімдер туризмін дамыту жоспарланған. Жалпы өткен жылы 2017 жылға қарағанда Қазақстанда ішкі туризм шамамен 6% артқан. Шыңғырлауға әнші, термеші, қыз-келіншектер жиналды. Батыс Қазақстандағы бұл ауданда өткен байқау Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Қалампыр Рахимованың туғанына 70 жыл толуына орай ұйымдастырылған. Ақжайықтың Ақ кербезі атты өнер сайысына жергілікті өнерпаздармен қатар Ақтау, Ақтөбе, Қостанай, Қызылорда және Орал өңірінен 18 бен 45 жас аралығындағы 12 үміткер қатысып бақтарын сынады. Қалампыр апамыз әнін айтқанда еліне деген сүйіспеншілігі, халқына деген сүйіспеншілігі, ел екпін дете отырып, халықты өзіне тарта білгендігі әні әр қайсымызға ұнап, еліктеп өсуші едік. Сүйсінеміз, тыңдаймыз, сағынамыз. Екі кезеңнен тұрған байқау барысында үміткерлер әйгілі халық термешілері мен Қалампыр Рахым қызының шығармашылығынан әндер орындады. Жүлдегерлерге ақшалай сыйлықтар мен дипломдар табысталды. Бірінші жүлделі орынды қызылордалық Нұрайым Ерталап қызы мен батыс қазақстандық Лаура Мұхамбетжанова бөлісті. Ал байқаудың бас жүлдесіне оралдық Нұргүл Қабиева ие болды. Бас жүлде аламын деп ойлаған жоқпын, не шыны керек. Қазір сол қолысында тұрмын. Мұхиттың зәурешін айттым. Сосын Сартай термесі, екінші турда жеребе бойынша халыған Айжан айтысты, Арифула Құрманғалиев қалам қастайттым. Қалампыр Рахимова шырқаған Құдаша, Бозбала, Сәулемай және Ақ кербез сынды ән термелерінің жазбалары ғаламторда сақталған. Айта кетейік, Қалампыр Рахимова әлемнің 10-нан аса елінде гастрольдік сапарларда болып, қазақтың дәстүрлі төл өнерін әлемге танытты. Биыл Қазақстан мен Корея стратегиялық әріптестіктің 10 жылдығын атап өтеді. Осы уақыт ішінде екі ел саясат, экономика, мәдениет және гуманитарлық байланыстар секілді түрлі салаларда өзара тығыз байланыс жасады. Ал 2022 жылға қарай 50-ден астам бірлескен жоба жүзеге асырылады деп күтілуде. Korea is not only the trade and then existing natural resources exploration is become is extended to Самал жел жобасын іске асыру туралы келісімге қол жеткізілді. Бұл жоба біздің екі ел арасындағы сауда саласында ғана емес, пайдалы қазбаларды дамытуға, сондай-ақ IT, медицина, аэроғарыш өнеркәсібі, жасанды интеллект саласында өзара қарым-қатынасты дамытуға бағытталған. Біздің елдеріміз арасында түрлі бағыттардағы екі жақты әріптестікті дамыту осылайша жалғаса бермек. Post industrial revolution, yeah, revolution area, including IA, intelligence, artificial intelligence and nano. There are many new area we are going to explore together. Айта кетейік, Қазақстан астанасында жыл сайын Корея елшілігі ұйымдастыратын 20-дан астам түрлі іс-шаралар, оның ішінде концерттер, қойылымдар, фестивальдер мен вернисаждар өтеді. Осылайша екі ай ішінде елорда тұрғындары мен қонақтары жаңа экспозицияны Корей таяқшасының көрмесін тамашалай алады. Жаңа экспозиция келушілерді Корей мәдениеті ерекшеліктерімен таныстырады.
Экспозиции представлено более 400 экспонатов. Поскольку здесь представлены... Экспозицияда 400-ден астам жәдігер қойылған. Мұнда шын мәнінде ең әдемі зергерлік өнер туындылары қойылған. Олар заманауи шеберлердің қолынан шыққан. 40-тан астам адам жәдігерлерді дайындауға қатысқан. Экспозицияда заманауи туындылармен қатар сондай-ақ археологиялық олжалардың репликалары да бар. Экспозицияның негізгі бөлігінде тек таяқшалар ғана емес, сонымен қатар экспозиция құралдарының ішінде таяқшалар үшін тіреуіштер де қойылған. Асхана құралдары, қасықтар, тәрелге және өте қызықты формадағы шынаяқ кеселер де бар. Это очень интересный по форме чаши. Айтып өту керек, бұған дейін көрме Таиланд пен Австралияда қойылды. Бірге экспозиция өз жұмысын Қазақстанда аяқтағаннан кейін Еуропа елдеріне аттанады.